Армстер Хадрмент Курмендер, Сетанта Казахстан телеарнасында, Сетанта Пролик кибер чемпионат одна жалғасын табуда. Бізде кезек 11-ші турға келіп жетті. Және осы турдың матчтарын тамашылайтын боламыз. Бүгін сіздердің назарларыңызға 4 кездесу ұсынылатын болады. Соның алғашқысы Бавария мен Боруссия Дортмунд. Тиісінше Аман Қарабеков пен алматылық Алмас Қасымжанов арасындағы кездесу болмақ. Бұл таза неміс классикасы дейміз ба? Соңғы кездері Бундеслигада атой салып жүрген қос команда. Міне, Сетанта Пролиг аясында да кездесу өткізуіне мүмкіндік туындады. Тиісінше командалар 5-ші және 12-ші орында тұр. Боруссия Дортмунд бұл жерде 5-ші, ал Бавария 12-ші. Аман Қарабеков, Ақтөбелік, Алмас Қасымжанов, Алматы. Және бұл ойын басталды. Және әдеттегідей бұл киберфутбол матчында сіздер үшін қызмет жасайтын комментаторлық жоқ, мен Ержан Кушкумбаев және әріптесім Петр Воликов. Добрый вечер, уважаемые любители киберфутбола. Сетанта Pro League Review продолжает трансляцию на телеканале Сетанта Казахстан. Начало матча у нас веселое. Алмас Касымжанов уже на 4-й минуте встречи выходит вперед при помощи вот этого парня по имени Исак. Очень часто ставит его в нападение Алмас Касымжанов. И вот, собственно, вознаградил его этот виртуальный футболист тем, что уже на 4-й минуте Алмас Касымжанов из города Алматы открывает счет. Александр Исак. 1-0 против Амана Карабекова. Алматы против Актобе. Бавария против Боруссии Дортмунд. Такая вот немецкая Дер Классико, как называют его в Германии. Ну и посмотрим, что получится из этого. Пока начало у нас очень веселое. Посмотрим, что будет дальше. Конечно, сейчас попробует Аман Карабеков отыграть этот мяч. Тиаго Мартинес, Кинсли Коман. На этом атака Баварии заканчивается. Эрик Дур перехватил эту передачу. И Алмас Касымжанов с мячом. Пищик. Алмас Касымжанов в последних турах очень неважно выступает. Так как мы вместе с Сержаном Кушкенбаевым проживаем в Алматы, у нас есть немного симпатии к Алмасу Касымжанову, так как он представляет наш именно город. Поэтому за этого представителя южной столицы мы чуть больше переживаем, чем, скажем, за Амана Карабек. Это совсем чуть-чуть. Мы будем не против, если Аман Карабеков выиграет. Конечно, немного расстроимся, но все же. Шахин. Юрген Вайгель. Гёце. На этом атака Боруссии завершается. Артур Видаль отлично перехватил мяч. И быстрая распасовка. Пас в разрез. Роберт Левандовский 1-1. Мимо ворот. Шикарный был сейчас шанс у Амана Карабекова для того, чтобы счет в нашей встрече сравнять. Вышел он 1-1. Дала сбой оборона Боруссии. Но подвела неточность Амана Карабекова. Хотя в большинстве случаев в таких моментах, конечно же, фиферы, киберспортсмены должны отличаться. Но не сегодня. Не сегодня. Я думаю, еще у Амана Карабекова будут шансы для того, чтобы забить. Рибери. Нет, мяч не остался у Баварии. Гёце. Пас дальше. Ермоленко. Пищик подключается к атаке. Далеко он не пойдет. Снова остается на том же месте. Снова Ермоленко. Мартинес блестяще прерывает мяч в подкате. Коман. Пас на Роберта Левандовски. Ну что, Роберт использует шанс, который не использовал чуть ранее. Хороший пас на Кингсли Комана. 11-метровый назначает ворота Боруссии. Загаду нарушает правила. И пенальти. Пенальти. Сейчас посмотрим, сможет его реализовать Аман Карабеков. Ставлю на то, что сможет. Коман хорошо подключился. Но вот эти вот пасы в разрез, конечно же, к ним пока не готов Алмас Касымжанов. В начале матча уже 2 прошло. Ну и Роберт Левандовский, конечно же, будет исправляться за свой выход 1-1.
Против него Роман Вайндефеллер. Разбег Роберта Левандовски. Удар по центру. Падал вправо Алмаз Касымжанов. И 23 минута у нас 1-1. Я бірінші таймның ортасы, есеп 1-1. Роберт Левандовский 22-й минутта пенальтиден гол соқты. Және Аман Қарабеков қазір есепті теңестіріп отыр. Бұл екі жігіт арасындағы кездесу тартысты болайын деп тұрғандығы анық көріп отырғандарыңыздай. Матчта өтте жақсы бастаған болатын Алмаз Қасымжанов. Алайда Аман бостан босқа беріле салмайтындығын көрсетуде. Ал жаңа әріптесім айтып өтті Алматы қаласының өкіліне штартып отырғандығын. Ал шындығына келетін болсақ, мен дәл қазір ақтөбелік Аман Қарабеков үшін қатты сондай қобалжулымын. Өйткені Аманның да жоғары көтеріліп лидерлерге сондай бәсекелестік танытып, қандай да бір жоғары орындардың біріне шығуы қажет. Ал Алмасқа дәл қазіргі сәтте ондай қажет емес. Өте мықты фифер Алмаз Қасымжанов алматылық. Бұл жігіттің өнер көрсету мәнерін біз жақсы білеміз. Негізі сондай бір аса мықты қарсыластары болмаса, көп жағдайда ұпайын түгендеп жүрген жігіттердің бірі. Көреміз қазір қалай ойнайтындығын. Әзірге 1-1. Джошуа Кимих, Мартинес алдыңғы шепке тез допты жеткізді. Тиаго Левандовски, Тиаго және Левандовски қазір соққы бақты аймағына шықты. Алайда Вайденфеллер оның орнына соққына қайтарып үлгерді. Алыстан соққы бақтан болатын қазір тағы бір шабуыл. Тиагоның орындауындағы соққы алайда доп қақпадан қиыс кетті. Әлде қайда Аман қазір допты ойынға қосатын болады. Жоқ, Алмас қосты. Және өз командасының кезек шабуылын алдыға жетелуде. Нури Шахин, Вайгл. Оң қанатқа пас Лукаш Пищек. Пищек бірден пас беретін ойыншыны таппады. Сократис арқылы ойнады. Гетце, Шүрле, Гетце. Оң қанатқа беру керек еді. Енді ғана келді. Пищек бұл жерде бар. Вейгл және Айбаланға келіп жетті. Исак алғашқы голдың авторы, қазір екінші голдың да авторы атанды. Есеп 1-2. Боруссия Дортмунд өтте сауатты әрі нық орындалған шабуын осылайша кезекті голға аластырып отыр. Исак дубль автор атанды. Ал матч Альянс аренада өтіп жатқандығын айта кетуіміз керек. Әрине бұл жерде Аман Қарабековке тағы да тер төгуге тура келеді. Міне қараңыздар, қандай керемет Гетценің пасы. Және ары қарай Исак қақпашымен бетпе-бет шығып өзінде бар мүмкіндікті пайдаланып кетті. 38-ші минутта. Бірінші таймда әлде болса уақыт бар. Қандай да бір нәтижені өзгертуге Видаль, Рибери және Бавария тез арада шабуылға кетті. Орындаушылық шеберлігі бойынша бұл жеке футболшылардың, Баварияның әрине деңгейі жоғары. Бұл Аман Қарабековке кәдімгідей қол болуы керек. Бірақ біздің чемпионатта сол әрбір команданың жағдайлары тең, бір-бірінен асып тұрған еш нәрсесі жоқ. Гетце, Исак тағы бір шабуылда. Шүрле, Шүрленің қақпаның алдына шығарған паса. Қорғаныс шебіндегі қателік. Мануэль Нойер бұл жерде өте сауатты жұмыс жасады. Ешқандай тәртіп бұзылған жоқ. Рибери, Левандовски. Бүгін Левандовски алаңның қандай бұрышында болмасын жасындай жарқырауда. Левандовски екі ойыншыны алдады. Қақпаның алдына шығарылған пас. Алайда доп діттеген жеріне жетпей қойды. Әйтсе де қазір біз қосымша минуттар өтіп жатқан кезде Бавария командасының тағы бір шабуылын көретін боламыз. Кингсли Коман, Шахин. Жоқ, Боруссия бұл жолы қорғаныстан өте сауатты шықты. Бір шабуыл жасап үлгере ма, жоқ па? Біз қазір төрешінің ысқырғанын күтеміз. Исак, Джошуа Кимих оны жауып тастады. Нәтижесінде бірінші тайм 1-2 есепмен Алмаз Қасымжановтың пайдасына шешіліп отыр. Александр Исак 2 соққы 2 гол. 100%-дық көрсеткіш. Жақсы нәтиже. Ал біз енді алдағы екінші таймды асыға күтудеміз.
Продолжается второй тайм у нас между представителем Актоби Аманом Карабековым и представителем Алматы Алмазом Касымжановым. 2-1 впереди Алмаз. Довольно интересный первый тайм у нас прошел. Посмотрим, смогут ли в таком же темпе наши киберспортсмены сыграть и второй тайм. В атаке Алмаз Касымжанов, Щурле. Удержал мяч, не ушел он. Вау, тут здесь ошибка Эрика Дурма. Я думал, что после матча Алмаз Касымжанова и Ильжана Манкельды, когда Эрик Дурм ошибся, Тиаго выскакивает 1-1. На этот раз забивает Аман Карабеков. Второй тайм начинается у нас как первый. Я напомню, что в первом тайме случился быстрый гол. Тогда забил Александр Исак. И вот второй тайм также дарит нам... Начало второго тайма дарит нам забитый гол. Это Тиаго отличается. Счет 2-2. 2-2. Пока равная игра абсолютно. Есть небольшое преимущество Алмаза Касымжанова, но Аман Карабеков просто так не сдается. 2-2. Хороший матч мы наблюдаем. Так вот, не договорил. Я думал, что Эрик Дурум на поле уже не появится в составе Алмаза Касымжанова, потому что в матче против Ильжана Манкельды хорошо вот здесь Буатен сыграл. В матче против Ильжана Манкельды, именно который проиграл Алмаз Касымжанов со счетом 1-0, ошибся тогда именно Эрик Дур. Есть на его позиции еще Марсель Шмельцер, но, видимо, Исак! 3-2! 3-2! Хет-трик форварда Баруси Александра Исака! 3-2! Алмаз выходит вперед. Пока не задействует в нападении Миши Бачуая. Алмаз Касымжанов, вместо него играет вот молодой шведский парень по имени Александр Исак. И пока не подводит Алмаза Касымжанова. 3-2. 3-2. Хет-трик нападающего. 55-я минута только. Я думаю, что еще порадуют нас киберспортсмены. Коман. Тиаго ошибается, Вагель перехватывает. И Марио Гёце отправляет Чурле вперед. Чурле смещается на фланг. Там, конечно, уже три представителя Баварии на него накинулись. Отыгрался с Дурмом. Шахин оставляет мяч Чурле. Снова Дурм. Исак. Против него нужно повнимательно действовать, как, например, сейчас Мац Хумельс. Здорово в подкате. Эту передачу прервал. Видали, Рибери, Алаба. Хороший пас дальше. Левандовский. Здесь либо Алмаз, точнее Аман Карабеков, либо хотел ложный замах сделать, либо с той позиции пробить в дальнюю девятку, что было очень и очень трудно сделать. Ну, это мы узнаем только если пообщаемся с Аманом Карабековым про этот эпизод. Исак. Вайгель. Йоце. Щурле. Кими останавливает. Щурле, ну вот я в FIFA 18, например, очень люблю играть за Баварию. У меня больше выбора. Симпатии на выбор другой команды нет, к сожалению, играю только в Баварии. У меня справа, ну, на мой скромный взгляд, решил просто так поделиться, вместо Кимиха играет Сарантин Талисса. Играет очень хорошо головой, и скорость позволяет ему оказываться на фланге. Аман Карабеков моих взглядов не разделяет, конечно, и любой, наверное, поэтому стоит Джошуа Кимих. Алаба тем временем нарушает правила и будет их штрафной в сторону Мюнхенской Баварии. Екдеш, Исактан хет-трига дерге Бавария команд, Боруссия команда сналдыра стоптыр. Және кәзір сол Исак хизек тайып соқсында орындауда көздеуде. Я, Алмаз Касымжановтың шексіз сеніміне кірген Исак бұл зал бірден соққы бағыттаған жоқ. Ярмоленко доппен Гёце айып алаңда қарбаласқан сәт. Және Толиссо қазір допты тартып алды. Тиаго Левандовский. Артқа Левандовский. Артура Видаль.
Оңғанат Кингсли Коман, Джошуа Кимих. Кимих қапталмен кетіп бара жатыр әлде болса. Қазір доптай балан қасыру керек. Солай асырды да Тиаго қақпан қалына пашы шығарылған сәт. Бірақ Кингсли Команға доп жетпей қалды. 75-ші минут. Есеп 1-2. Тең өтіп жатқан ойын. Көріп отырғандарыңыздай. Бір жұмның екінші жағынан үстемдігін көріп отырған жоқпыз. 2-3-5 гол соғылды. Алда әлі уақыт бар. Бұл аралықта тағы да голдар көріп қалуымыз ғажап емес. Пишек. Ал Бавария командасына қазір Тайлы тиямен шабуылға көшу керек. Пишек оң қапталмен әлде болса келе жатыр. Мына бір жерде Бавария допты тартып алды. Рибери. Исак. Жоқ. Бұл шабуыл соңына дейін жете қоймады. Гетце. Вейгль. Оңғанатқа пас, Лукаш Пишек. Пишек доппен көп жүріп қойды. Рибери допты тартып алды. Алдыға пас. Левандовски. Алдады қарсыласын. Бірақ ары кете алған жоқ. Левандовски әлде доппен. Міне енді ғана пас берді Тиагоға. Және көріп отырғандарыңыздай. Бұл шабуылда оңда аяқталған жоқ. 84-ші минут. Боруссия Дортмунд бұл матчта жеңіске жетуге жақын тұр. Әрине Алмас Қасымжанов 5-ші дәл қазіргі тұрған орын қанағаттанбайды. Ол барынша жоғары көтерілуге тырысатындығы анық. Ұпай жинап. Және бұл ретте қаншалықты оның қолынан келеді. Әзірге минималды басымдықты ұстап тұр. Және оның командасы көріп отырғандарыңыздай. Бұл есепті сақтап қалғысы келеді. Кингсли Коман. Рибери. Левандовски. Рибери артқа пас. Артура Видаль. Тиаго Коман. Кингсли Коман оң қанатқа. Толиссо. Міне шабуыл аймағына шықты. Қақпаға бағытталған соққы. Левандовскиге бұл жерде сәттілік жетіскен жоқ. Аман Қарабеков. Мына бір соққына қараңыздар, қандай әдемі соққы дәл орындаған кезде. Онда есепті теңестіріп қандай да бір ұпайға үмітті болатын еді. Қосымша минуттар өтуде. 2 минут қалды. Ал бұл аралықта енді Аман Қарабековте шабуылдайтын мүмкіндік бола ма жоқ па деген сұрақ. Әрине күмәнді, өйткені Алмас өте тәжірибелі. Қазір барынша допты ұстап, кездесу аяқталғанша. Дәл солай допты ұстады. Сенім түрде бұл матчты өзінің жеңісімен аяқталды. Исак матчтың басты қаһарманы, хет-трик авторы. Қазір өзіне деген сондай қолпаштауды көруде. Слушай, видимо, очень обидно Аману Қарабекову за то, что не смог забить он в последней атаке в этом матче. Рядом со штангой мяч просвистел. И Алмаз Касымжанов набирает 3 очка. Ему они нужны были очень сильно, так как в последний раз Алмаз Касымжанов выигрывал в 7-м туре. Сейчас я напомню, что 11-й тур идет. То есть, по сути, 8-й, 9-й и 10-й, 3 тура подряд. Алмаз Касымжанов не испытывал радость победы. Ну и в 11-м, наконец-таки, Алмаз Касымжанов побеждает со счетом 2-3 Амана Карабекова. Набирает 3 очка, как я уже и сказал. И если все так останется, то Алмаз Касымжанов сможет подняться на 5-ю строчку турнирной таблицы. Совсем недавно, я помню, Алмаз Касымжанов находился в топ-3. Ну и 5-е место, в принципе, очень хороший показатель для киберспортсмена. На этом все. Буквально через минуту следующий матч. Вперед!